Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің бүгінгі тақырыбымыз жылу қозғалтқыштар Карно циклы. Heat engines, Carnot cycle. What about Carnot cycle? We know the first law of thermodynamics, second law of thermodynamics, and by the first law, the heat given to the system is divided into work done by system and the increase in internal energy. So all heat given to the system cannot be transformed to the work. Жүйеге берілген жылу толықтай жұмысқа айнала алмайды. Оның кейбір бөлігі ішке энергияның көтерілуіне кетеді. Сондықтан да осыған жылулық қозғалтқыштардың жұмысы негізделген. Let's consider the principle of work of heat engine. And let's see. This is a heat engine, жылулық қозғалтқыш. It divided into high temperature reservoir, low temperature reservoir. This is the working body. Бұл жылытқыш, мынау мұздатқыш, мынау жұмыс денесі. Жылытқыштан жұмыс денесіне жылу беріледі. Осы жылу термодинамиканың бірінші заңы бойынша кейбір бөлігі жұмыс қайналады. Мынау жұмыс денесі жұмыс жасайды, механикалық жұмыс. Кейбір бөлігі мұздатқышқа беріледі. То есть QH тең омега плюс QC. The heat given to the working body is divided into the work which is done by the working body and to the low temperature reservoir. This is a principle of work of a heat engine. As you see, the efficiency of heat engine must not be 100%. Енді өздеріңіз көріп тұрсыз, толықтай жылу жұмысқа айнала алмайды. Көріп тұрсыздар ғой. Оның кейбір бөлігі мұздатқышқа беріледі. Мұнда негізгі жылулық қозғалтқыштың жұмысы негізделген. Енді жұмысты қалай табуымызға болады? Жұмыстың формуласы міне. Бұл бізде, өздеріңіз көріп тұрғандай, вот он. Жұмыс неге тең? Q2 минус Q1. Енді термодинамиканың екінші заңына негізделсек, бүкіл жылулық машиналар жылытқыштың да, мұздатқыштың да бір температурасы бірде болса, ең үлкен тиімділікке ие. Енді өздеріңіз білесіздер, екінші заңнан, бізде екінші заңның бірнеше анықтамасы бар, сол бойынша бүкіл жылу жұмысқа айналмайды және табиғатта кері процестер жүрмейді. Кері процестер неліктен жүрмейді? Себебі бүкіл жылу жұмысқа айналмайды. Бүкіл жылу жұмысқа айналса, онда кері процестер жүретін еді. Ал мұнда берілген жылу ол жартылай жұмысқа айналдырады. Кейбір бөлігі бізде ішкі энергияның артуына. Сондықтан да қайтып ана берілген энергия бастапқыдан ол қайтып келе алмайды. Сондықтан да кері процестер бізде табиғатта жүрмейді. Енді жаңа таныстыңыздар, негізгі refrigeration machine дейді, бұл мұздатқыш машина басқаша айтқанда, бұның да принципі бұл наоборот, көріп тұрсыздар ғой. Бізде жұмыс кері жасалып тұр, көрдіңдер ғой. Енді бізде ғалымдар іздеген қандай цикл кезінде бізде тиімділік ең көп болады. Жалпы тиімділік дегеніміз
ол жұмыстың берілген жылуға қатынасы. Енді бізде мақсатымыз қандай? Жылу не үшін беріледі? Жылу бізде жұмыс жасау үшін беріледі. Бірақ табиғатта екінші заң бойынша бүкіл жылу жұмысқа айналмайды, кейбір бөлігі. Енді ғалымдардың негізгі мақсаты мына берілген жылудың мейлінше көп бөлігін жұмысқа айналдыру. Осы вот бізде тиімділік деп аталады. Кез келген механикалық жүйеде осы тиімділік. Ол 20% бола ма, 30% бола ма? Efficiency, тиімділік. Енді ғалымдар сол циклды ойлап тапқан. Бұл Carnot циклы. Carnot cycle. It consists of two isotherms and two adiabats. In nature, the efficiency of Carnot cycle is максимал. Бүкіл циклдардың ішінен Карнот циклының тиімділігі ең үлкен. Ол екі изотермадан және екі адиабатадан тұрады. Міне Карнот циклы. Бұл диаграмма PV. This is first isothermal process you see. The pressure decrease, volume increase. Яғни газ кеңейеді. Second is adiabatic process. Pressure decrease. Volume increase. Third process is isothermal. Volume decrease, pressure increase. And fourth adiabatic. Pressure increase, volume decrease. Мені көрпірістер. Мында қысым азаят, көлем көбейет, қысым азаят, көлем көбейет. Бірақ изотермиялық пен адиабатиктің айырмашылығын білесіздер. ПВ-ның гамма дәрежесі бұл адиабатик болса, просто ПВ бұл изотермиялық. Мұнда қысымның изотермиялық процесте қысым көлем артқанда азаюы қатты үлкен емес. Бірақ адиабатиялық процессте бұл күрт азаяды. Осы цикл бізде Карнот циклы деп аталады, және кез келген жүйелерде Карнот циклының тиімділігі ең жоғары. And we may calculate for in first process work is equal Q1. Why? Because it is isothermal process. And in isothermal process, the change in internal energy equals zero. And in second process, it is equal this equation in adiabatic process. And you must note that first is isothermal extension. Second is a thermal compression. Compression қысу. Extension кеңею. Adiabatic isothermal compression. Their work is equal this equation. And at adiabatic compression, it is equal this process. So the work equal Q1 minus Q2. Q1. It is the heat given by the high temperature reservoir, Q2, low temperature reservoir. So efficiency, this is a formula of efficiency, equal work per Q1. Q1 is the heat given by high temperature reservoir or the heat given by the first process. It is a thermal extension, and it is equal T1 minus T2, pure T1. What is it T1? It is a temperature of high temperature reservoir. T2, it is the temperature of low temperature reservoir. So you know the two formulas of the efficiency of heat engine. Бұл жылулық
қозғалтқыштың тиімділігінің формуласы. А бөлу Q1. А дегеніміз жұмыс, Q1 дегеніміз жылытқыштан алынған жылу. Т1 дегеніміз жылытқыштың температурасы, Т2 мұздатқыштың температурасы. Here's the control questions. How much freedom degrees has single atom molecule, diatomic molecule, three atom? Single atom molecules has 3 freedom degrees, diatomic 5, 3 atom 7 or 6. And by the what cycle is called reversible and irreversible? Reversible qaytımlı, irreversible qaytımsız. Reversible. If the heat given by the system equal work, it is reversible. Explain the theory of thermal Dirceuf universe. Thermal Dirceuf universe is related to entropy, to the increase in entropy. How three variants of second law of thermodynamics are connected with each other? Сіздер білуімізше, термодинамиканың екінші заңы бірнеше анықтамасы бар. Бірінші анықтамасы ол тұйықталған жүйенің энтропиясы өседі. Табиғатта температурасы аз денеден, температурасы көп денеге жылу берілмейді. Бүгінгі біздің негізгі тақырыбымыз бұл жылулық қозғалтқыш. Жылулық қозғалтқыштың негізгі құрылымын білу керексіздер, оның принципін. Екіншіден сіздер мұздатқыш машинасының принципін білу керексіздер. Үшіншіден Карнот циклының негізгі құрылымын, оның тиімділігін анықтау, ол неден тұрады. Екі изотерма, екі азиабата. Бірінші процесс ол изотермиялық кеңею, сосын адиабатылық кеңею. Изотермиялық қысылу, адиабатылық қысылу. Изотермал extension, адиабатик extension. Изотермал compression, қысылу, адиабатик compression. Негізгі тиімділіктің формуласын білу керексіздер. Сұрақтарыңыз болса, қоярсыздар. Тыңдағандарыңызға көп рахмет.